Ел ардақтысы. Облыста мұндай атаққа кім лайық? Бейбітшілік әлемі халықаралық қазақ творчестволық бірлестігі мәулет айында зерделеу жұмыстарын жүргізіп, қорытынсын шығарды. Адалдықты ту етіп, талай жастың санасына саңлау түсіріп, діни сауатын ашқан Амангелді Шора ауына айрықша құрмет көрсетті. Қамар қайырымдылық мекемесінің төрағасы қай еңбегі үшін әспеттелді? Шолпан Аязбаеваның айтуында. Ғалым агроном, инженер-эколог, ғаламтану мәселесінде құнды ғылымы еңбектерімен, діннің діңгегін бекіткен азаматты, құтықтаушылардың қарасы ғалың. Басқарма басшыларымен қоса замандастары, бірге еңбек жолын бастаған тілеулес достары да осында бас қосты. Жақсының жақсылығын айт Нұртасым. Жоғары санатты педагог, оқу ісінің үздігі, Сайрам ауданының құрметті азаматы. Ел ардақтысы атанғанға дейін талай тағылымды іске ұйытқы болды. Амангелді есей туралы бір халықтың бір қуанатын, халықты серіп тастайтын бір үлкен көңіл күйге бөлесін жиын болып отыр. Өйткені Амангелді есейді халық жақсы көреді, елі жақсы көреді. Несімен бұның адамдығымен, еңбекқорлығымен, имандылығымен кез келген адамға тек жақсылық ниетімен жақсы көреді. Шынайы адам. Шынайылық жетпейді көп адамдарға. Амангелді де бұл шынайылық басым. Жастарды жатағымның жетегіне жібермей, санасында имандылықтың шамын жағу, қамар қайырымдылық мекемесінің басты мақсаты. 1997 жылы алғашқы діни сауат ашу курстары Қазақстан Республикасы Әділет министрлігінде ресми түрде тіркеліп, өз жұмысын бастаған болатын. Нәтижесінде бүгінгі таңда еліміздің 12 облысында 40-тан астам Құран курстары жүйелі жүргізіліп келеді. 300-ге жоқ жас шариғат заңдарына жетік болып қана қоймай, Құранды толық жаттап, қарилық дәрежеге жетті. Қамар мекемесі 20 жылдан бері қызмет атқарып отырмыз осы Тассайда. Бұнда 8 филиалы бар облыста, соның 10 шақты жерде панчаттарымыз бар. Қазір діни сауат курс дейміз. Мына қызметімізде мына жастарды имандылыққа тәрбиелеу, олар оқу орындарына қол жүрмей оқытып, оқуына жағдай жасап, ата-аналардың келісімімен осындай 18-19 жыл болды. Жастарды осы Құранға үйретеміз. Мекеме өз жарғысына сай мектеп, не болмаса жоғары оқу орындарын бітірген тәрбиеленуші түлектерін үнемі қырағы назарда ұстайды. Өз білімін шетелде жалғастыруына да мүмкіндік береді. Айтулы атақ мекеме басшысына дінді діңгек, тілді тірек етудегі, елбасы саясатының тұғырын бекем етудегі еңбегіне қарай берілген болатын. Шолпан Аязбаева, Абай Құралбаев, Бағдаулет Разақ, оңтүстік ақпарат.